Австрияның Виктория штаты айықпайтын ауруға шалдыққан адамның өлуіне көмектесу туралы заң қабылдады. Бұл жоба парламентте 100 сағат бойы талқылауға салынып, дау туғызып, ақыры бекітілген. Енді 2019 жылдың ортасынан бастап жазылмайтын науқастар өлімін тездететін препарат сұрауға құқылы. Эвтаназия 18 жасқа толған және жарты жыл ғана өмірі қалған науқастарға қолданылады және де оған 3 рет сұрағаннан кейін демін тоқтататын дәрі беріледі. Айта кетсек, 1995 жылы Австралияда эвтаназия туралы заң қабылданып, халық арасында дау туғызғандықтан ол 7 айдан кейін өз күшін жойған. Бірақ содан бері мұндай заңды Канада, Нидерланды және Бельгия қабылдаған екен. Бүгін парламентте тарихи күн, реформа күні, жанашырлық күні. Енді жазылмас дертке шалдығып, өмірінің ақырғы күндерінде бейнеттен арылуды қалаған жандарға көмек көрсетіледі. Мен бұл реформаға себепкер болғанымды және осы заңның қабылдануына өз үлесімді қосқаныма ризамын.